Тәуелсіздік әр азаматтың жүрегінде ерекше орын алатын құндылық. Біз бұл еркіндікті бағалап, оны сақтап, жас ұрпаққа еліміздің болашағы болғандықтан елін сүйетін патриот болу керек. Қазақстанның тәуелсіздігі біздің мақтанышымыз, рухани байлығымыз. Осы тәуелсіздігімізді сақтап қалайық. Мен Қазақстанның Ресей құрамына кіруіне қарсымын. Алға Қазақстан! Мен өз басым, отбасымен барлығымыз 12 адамбыз. Мына Ресейге қосылуға түгелі қарсымыз, отбасымызбен. Содан кейінгі мәселе мынау саяси тұтқындарға бостандық берілсін. Одан кейінгі мәселе менің өз ойым айтып жатырмын. Бойкотты Магнумға. Сол Магнум тоқтағанша, банкрот болғанша тоқтатпауымыз керек. Енді Магнумға барып жүрген қазақтар бар екен, ішінде олар енді шала қазақтар болу керек, мәңгі қазақтар болу керек, мен өзім ойымша. Таза қазақ, жүрегі таза деп жүрген, мен қазақпын деген бойында қазақтың қаны бар адам Магнумға кірмейді деп ойлаймын. Ал енді мынау үкімет жағына келетін болса, үкіметте мынау енді үкімет қазір енді Тоқаев дұрыс басқарамай отыр. Тоқаев айтқанда үкімет орындап жатқан жоқ. Тоқаев әңгімесі басқа, үкіметтің істеп жатқан тірлігі басқа. Мынау енді жаңағы халықты жылап жүрген халық, жұмыс жоқ, күй жоқ, үй жоқ, жұмыс жоқ. Сондықтан мынау жаңағы қайтесі апарып қамайды апарып. Сонда үкімет айтқан Тоқаевтың сөзі далада қалды. Жаңағы еститін үкімет бар деп еді, ол да еститін үкімет жоқ. Тыңдайтын үкімет деп жаңа Қазақстан дейді, о да жоқ. Сонда не болды бұл? Мынау енді челлендж жасап, бәріміз қарсы шығуымыз керек мына неге, референдумға. Сосын бізде мынау қазақта енді қазір 70% деп отыр ғой қазақтар енді Қазақстанда. 70% қазақ тұрып мақтанып жатырмыз. 70% қазақтың сол 30% жаңа қазаққа жаны ашитын адамдар емес деп ойлаймын. Жаңа орысы бар, басқа ұлты бар, басқасы бар. Сонда 50% таза қазақ болғанда, сол 50% ішінде тағы да Ресейге бүйрек ұрып тұрған қазақтар көп. 10% деп ойлаймын өзім. Сол 10% арасында 40% болса, 40% халықтың бәрі енді жаңа көтерілсе, 40% халықтың 4 миллион болады. 4 миллион деген халық қайда ол деген? Сол 4 миллион болмай ақ қойсын, 2 миллион халық бүйтіп қарсы шықса қазір, үкімет деген артын қысып кетеді. Үйін таппай қалады үкімет деген, халық көтерілсе. Сондықтан мынау халқым бірігейік, масқара болыппыз. Енді орыстың несіне ілінсек, осы қармағына осы қосылып кетсек, біттік, біз тұқымымызбен құримыз. Мынау енді Беларусь қосылып жатыр, Беларусь қосылса қосыла берсін. Беларусь өзінің туысқаны ғой, қазақ, қырғыз, өзбек деген сияқты, Украина, Беларусь, орыс деген бәрі бір адам. Сондықтан ол біздің бірігуіміз керек. Бізге енді анау тарихқа қарасақ, біз енді тарих біз кезінде 300-ге бөлініп, сол әр 300-де өзінің 300 хандары болды, әрқайсысы өз хандары болып, бір-бірімен жауласып, соғысып жүрді тарихта. Сосын сыртта жау келген кезде, қалмақтар келгенде, қытайлар келгенде, орыстар келгенде, бәрі бірігіп сол жауды жеңіп қайтты. Енді бізге сол бәріміз бірігуіміз үшін сол орыстар бізге соғыса ашу керек болсында, оған дейін біріксек болмай ма бізге? Бірігейік та бұл. Не деген масқара мынау? Біттік қой бәріміз. Тоқаев келіп басқарған 6 жылда не болды? 6 жылда дында болған жоқ. Өзгеріс жоқ, ештеңе жоқ. Тоқаев қалай билікке келді? Жатқан жарылыс, Арыста жарылыс болды, Жамбыл облысында жарылыс болды, су тасқыны болды, басқа болып жатыр, батқан жұт болып жатыр, өртеніп жатыр, бала өліп жатыр. Халықтың жағдайына соны Тоқаев жоқ. Айтып жатқан сөзін орындап жатқан үкімет жоқ. Сонда мен ойлаймын, Назарбаевтың кландары сол Тоқаевқа қарсы істеп жүр ме деп ойлаймын да. Соған қарағанда. Сондықтан елім халқым Назарбаев сатып кеткен жер асты жер үсті байлығын орыстар мақтайларға. Енді қалғанын Тоқаев сатып жатыр. Сатты тауысты деймін, таусымағандарын сатып жатыр. Енді құрышын жерде тұрмыз, жардың жағасында тұрмыз. Еліміз халқымыз бірікпесек, енді егемендіктен айырылып осы Россияға кіріп кетсек, құрдық біттік. Балаларымыз құл болады, ұлдарымыз, қыздарымыз күң болады, сонымен жарысын жердің Қытай алады, жарысын орыстар алады, біттік, сонымен құримыз. Сондықтан елім халқым бірігейік, мынау масқара бұл деген. Бізге бірігу үшін бір-біріне тіл табысуымыз керек, біріміздің артымыз шұқымай тыныш, бірімізді сыйлап тіл табыспасақ, ертең жау шапқанда ол өзі біріге алмай қалуымыз мүмкін. Сол жауын шаппай тұрғанда алдын алуымыз керекпіз. Осы айтайын деген елім халқым. Аман болыңыздар, бірігейік. Ассалаумағалейкум қазақ елі, қазақ жері және қазақстандықтар, қазақтың ұлт жанды жанашырлары. Мынау енді өздерің естіп біліп жатқан әлеуметтік желідегі Магнум сауда орталығына байланысты әңгімелер өте көп жүріп жатыр. Себебі
қазақ тілінің қорланып жатқаны әрбірімізге айдай анық, бәріміз білеміз. Күнделікті күйбең тіршілікте кездесіп жүрміз олармен. Жаңағы Магнумдағы жұмысшының қандай жағдайда қалай болғанынан көбіміз беймәлімбіз. Дей тұрғанмен, мәселе қазақ тілі, қазақ құндылығы болғаннан кейін, тек қана қазақ тілі емес, қазаққа байланысты нәрселердің бәрі болғанымен, қаны қазақ, есі қазақ баласының оған елең етпей тұрмайтыны бәрімізге мәлім. Аталарымыздың бізге аманат қылып тастап кеткен тілі, діні, жері, әдет ғұрпы қорғау әрқайсымыздың мойнымыздағы парызымыз. Осы бойкотты қолдай отырып, өз пікірімді әлеуметтік желіде білдіргім келеді. Мына Абай атамыз тек қана біздің қазақ халқына белгілі кісі емес, әлемге белгілі кісінің айтқан сөзі бар. Ана тілің арың бұл, ұятың боп тұр бетте, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деп айтқан ол кісі. Сол сияқты әлеуметтік желіде көп әңгімелер таралып жатыр. Кейбіреуі жаңағы қазақ тілінде сөйле деген азаматты қолдап жатса, кейбіреулері даттап жатыр. Кейбіреулері Магнумға бойкот жариялағаннан сіздер не ұтасыздар? Ол жерде де қазақтың қарагөз балалары жұмыс істеп жатыр, жұмыссыз қалады. Және де осыған құсаған көп әңгімелер, көп нәрселер таралып жатыр. Бірақ мен сіздерге айта кетейін, 21 ғасыр болсын, 19 ғасыр болсын, ол қазақ тілі әрқашан қазақ құндылығы деп айтайыншы. Қазақ құндылығы әрқашан үстем тұру керек бәрінен. Себебі Адыбай атамыздың жаңағы арың боп бетіңде тұр деп босқа айтылған сөз емес. Қазақ тілін түсінетін, қазақ тілін жетік меңгерген азаматтар бұны өте жақсы түсініп ұғына біледі. Бұл сөзге тағы қосарым, мынадай да сөз бар. Жаным, малым жанымның садағасы, жаным арымның садағасы дейді. Жаңа жұмыссыз қаламыз деген азаматтар мен азаматшаларға айтарым. Магнумсызда өмір сүргенбіз. Магнумсызда өмір сүре аламыз. Деніміз сау болса, екі қолға бір күрек табылар. Бірақ қазақтың құндылығын бүгін жоғалтсақ, ертең қазақ бұл өмірден жойылып кетсе, ол қазақ екінші бұл өмірге қайтып оралмайды. Соны аманатты біз ертең бабаларымыздың алдында ұятқа қалмас үшін кішкентай болса да бір үлесімізді қоса білейік.